Эй, қарсы келіп атқандар, сөзсіз біз жойып жібердік қой дейді, Әшия қақым, сендердің сыбайластарыңды дейді. Мына жерде өте үлкен мағына жатыр. Кәпірлер, анау Нұхтың заманында өмір сүрген кәпірлер, кейінгі замандарда өмір сүретін кәпірлер, бұлар туысқандар екен. Бұлар бір отбасы деп танылады, бұлар сыбайластар деп танылады. Замандар алыс болса да, өйткені қылықтары бір дейді Алла Тағала. Кәде әби әлі фирғауны. Мына Құрайштың істеп жүрген нәрсесі сол Пирғауынның ісін қайталап отыр дейді бұлар. Пирғауынның ісін қайталап отыр дейді Әнфәл сүресінде. Пирғауын немен аяқталды? Бұл да сонымен аяқталады дейді болды. Ешкім ешкімге зұлымдық жасамайды дейді бұл жерде. Сендерден бұрын сендердің сыбайластарыңды жойып жібергенбіз дейді. Осы ескертулерді айтып отырық дейді Алла Тағала біздерге. Фахалме муддакир. Алтыншы рет қайталады мына сөзді. Алла Тағала осы сүреде алтыншы рет қайталап отыр. Барма іштеріңде бір ұғынушы адам дейді осыны. Барма бір секем алып қорқып, түсіндім Раббым, енді дұрыс боламын деп айтып отқан адам барма дейді. Ескертулерді сол үшін айтып отырық дейді біз. Адам түзелсін деп айтып отырық дейді. Адам мына осы бүгін осы ескертуді естіген адам ертең басқа адам болып кетсін деп айтып отырық дейді біз. Ертеңгі күні бүгінгі күніне ұқсамасын деп айтып отырық дейді. Ескертудің мақсаты сол, құрметті жамаат. Кімде кім ескертуден әсер алып солай істейтін болса, онда Алланың рахымы оған бітті. Алланың рахымынан басқа нәрсе болмайды ол кісіге. Ал енді қай замандағы кәпірлер болсын, сендер болыңдар, сендердің сыбайластарың болыңдар деп айтып отыр. Күллі шейін, күллі нәрсе, күллі істерің, сөздерің, қулықтарың, сұмдықтарың кім қандай ниетпен айтты? Жаңағы ақ сүйектері перғауынға барып қандай ниетпен айтты, анау соны қумайсың ба дегендей, халықты қалай аздырдыңдар, қандай сөздерді ойлап таптыңдар, қандай жалаларды істедіңдер, түгел нәрсені фағалуху, істеген нәрселерінің барлығы физзубур. Әрбір үмбетке жеке арналған кітабінде, әрбір буынның жеке кітабінде жазылып тұр дейді ол нәрсе. Түк қалдырылмағанда, өзіңіз ойлаңыз. Мына мұсылмандардың ең құрмаса, мұсылмандардың ішкі өткенде айттық қой, ішіңде бір ой кеп қалса бір жаман нәрсеге, сосын оны істемесең жазылмайды ғой. Ол ішкі ойларына дейін жазады ғой олардың. Көрдіңіз бе? Неге олай істеді? Неге олай айтты? Қалай айтты? Өтіріктер көп. Сол өтіріктердің бәрі заман жаңағы адамдардың өмірін бұзып жіберген де ол. Солардың ниеттері, пиғылдары. Сондықтан ол нәрселеріне дейін күллі істеген нәрселерін кітапта жазулы дейді. Түгел нәрсе жазылған. Аллах Тағаланың алдында түгел нәрсе белгілі. Мұса айтқандай, Раббым адаспайды. Не болды, қалай болды, бәрін біледі. Уәлә янса, және ол ұмытпайды дейді. Түгел нәрсе келеді дейді. Қаншалықты дәрежеде келеді? Күллі сағирин, күллі кішкентай нәрсеге дейін алып келеді дейді қараңыздар. Күллі кішкентай нәрседе, уә кабир, күллі үлкен нәрседе мустатор. Мустатор деген мактуб деген сөз бар. Мысалы мактуб деп келсе, жазылған деп айтамыз. Мустатор деген нәрсе, сатара деген сөз болады араб тілінде. Жол бар ғой, жазу жолында. Жазу дәптер болады ғой. Әрқайсы азат жолда жазылған деп тұр ғой Тағала. Әрбір іске бөлек жол жасалған жазылған кезде. Әрқайсы бөлек шатыспайтындай жазылған дейді. Түгел нәрсе. Кішкентай ма, үлкен ба, түгел дейді.